Астанада қыдырудың арзан жолдары қайсысы? Еркін демалып отыруға мүмкіншілік өте көп еді. Ерікті болу еріккеннің ермегі ме, әлде кәнігі кәсіп пе? Мой скромный волонтерский труд – это моя отдача в энергию будущего. Қоғамдық көлік қозғалысының уақытын ұзартқаннан кім ұтты? С вокзала мы спокойно сели с сестренкой на автобус и вот добираемся, хотя время уже 12. Халықаралық Экспо 2017 көрмесі жасыл экономикаға жан бітірумен қатар, туризмнің де тынысын кеңейтпек. Қазір Астанада ат суытқан адам саны көп. Осы тұрғыда туындап, көпті толғандыратын бір сауал бар. Қонақтарға көрсетілетін қызмет түрлері қаншалықты қол жетімді. Анығы, Астанада арзан жолмен қыдыруға бола ма? Жауабын өзге емес, өзіміз деп көрдім. Жыл 12 ай жұмыс істеп шаршадыңыз, демалыс керек, жанға жайлы, бастысы қалтаға күш салмайтын орын іздейсіз. Шетел асып кетуге болар еді, бірақ әлем халқы Экспо 2017-ні көреміз деп елордаға ағылып жатқанда елден кету ерсі көрінеді. Ендеше елордада көп қаражат жұмсамай демалуға бола ма? Жауабын елімізге шекара асып, шетелден келген азаматтардан сұрап көрдік. It's a shopping center. Yeah, I think so. But it looks like a compass. Мартин мен Мари Крюгер саяхаттауды жақсы көрет. Астанаға ат басын алғаш тіреулері. Жазғы демалысты қалтаға салмақ түсірмей өткізуді таңдайтындарын жарыса жеткіз. Ол үшін қымбат қонағы емес, қалтаңызды қақпайтын хостелге тоқтағаныңыз жөн деп кеңес береді ел қонақтары. No, it was more the experience for us to see a country we don't... Астанаға келіп қыдыру біз ойлағандай қымбат емес екен. Халық өте кіші бейіл, жол сұрасаң түсіндіріп береді. Автобустар жақсы жүреді. Қалаған жеріңе қатынауға мүмкіндік бар. Өзге елдердің астаналарымен салыстырғанда сіздерде барлығы қол жетімді. Германияда дәрігер болып қызмет атқарамын. Күйеу мекеміз ел жер көрейік деп Экспоға Астанаға келдік. Ғаламтордан бірден хостелді тауып алып, бүгін 9-шы күн осында тұрып жатқанымызға. Бізге осылай ыңғайлы, барған елімізден бірден хостел іздейміз. Айтпақшы, астаналық кәсіпкерлер Экспо 2017 көрмесінің өтуі қарсаңында 56 хостел ашқан. Қазір олардың саны 92-ге жетіпті. Барлығы 4000 қонақты қабылдай алады. Ал осы хостелдердің арасында арзаны бар ма? Бағасы кісі басына 3000 теңге күніне. Оның ішіне шай, кофе тегін, вайфай хостел бойынша тегін болады. Емін-еркін өздері жүріп, тамақ пісіре алады. Көрдіңіз, күніне 3000 теңге, 10 күн тұрсаңыз, сәйкесінше 30000 теңге азық түлігіңізді сатып алып, ас үйде жаныңыз қалаған асыңызды дайындай аласыз. Ұтымды тұсы да осы. Ал Астанадағы азық түлік бағасы жайында шетелден келген қонақтарымыз не дер екен? Біздің елмен салыстырғанда азық түлік өте арзан екен. Күнделікті тұтынатын нан, шай, қант, сүтке не бәрі 2-3 евро жұмсаймыз. Бұл өте арзан ғой. Оған қоса көңіл көтеру орындары, театрларға бару өте қол жетімді. Қаламыздың көрікті жерлерін тамашалау үшін көп қаражат шығындап такси шақырудың қажеті жоқ. Мынадай қоғамдық көліктерге мінсеңіздер әбден болады. Оның үстіне бүгінгі таңда Астанада автобус арналған арнайы жолақ бар. Сізге ешкім кедергі жасамайды. Тағы да бір ұтымды түсі жолақысы небәрі 90 теңге. Ал егер қоғамдық көлікпен қатынауды қаламасаңыз, қаламқас сияқты салауатты өмір салтын ұстаныңыз, велосипедті таңдаңыз. Өте жиі қолданамын, себебі Астанада қазір уақытта кептеліс көп болады, және де мен бір пунктінен екінші пунктіға тез баруға ыңғайлы. Мен студент болғандықтан маған 50% скидка беріледі, сондықтан үнемдеймін ақшамды. Бағасына назар аударсақ, велосипедті жалдау құны 1 сағатқа дейін 100 теңге, 2 сағатқа дейін 200 теңге, 3 сағатқа дейін 500 теңге төлейсіз. Ал егер бір маусымға абонемент алатын ойыңыз болса, құны 10000 теңге. Зейнеткер, студент немесе мүмкіндігіңіз шектеулі жан болсаңыз, 50% жеңілдікке ие боласыз. Айтпақшы, 30 минутқа дейін велосипед жалдауыңыз тегін. Бұл дегеніміз бір пункттан екінші пунктке дейін 30 минуттың ішінде жетіп велосипедпен тегін жүруіңізге болады.
Елордамызды аралап, қыдырып жүргеніңізде ял телефоныңыздың қуаты таусылып қалса, мынадай күн сәулесінен қуаттанатын құрылғылардан ял телефоныңызды қуаттандырып алуға мүмкіндік бар. Ал кешқұрым мүлдем шығынсыз көңіл көтеруіңізге болады. Бірі әуезді ән тыңдайды, екіншісі үстел ойындарын ойнап ой сергітеді, ал кейбірі көрпеге жатып кино көреді. Қалауын тапса қар жанат, үнемдей білген адам қалтасынан қаражат шығармай-ақ жақсы демалыс ұйымдастыра алады. Мәселен, кинотеатрға да ақша жұмсаудың қажеті жоқ. Міне, дәл осылай Ашық аспан астында Қазақфильм туындыларын балаларыңызбен бірге тамашалай аласыздар. Көрем деген қазақтың өнерін білемін, байқаймын, өзімнің бойыма керекті қасиеттерді аламын деген ненің бәрі осы жерден көруге болады. Мен көріп тұрмын. Енді ағаш үйлер, мысалға, батырлардың киімдері, керек десең демалып отырып, әншейін кино көруге де болады уақытын. Енді еркін демалып отыруға мүмкіншілік өте көп екен. Әсілі бүгіннен түйген ойымыз елорда қонақтарына көрсетілетін қызмет түрлері қол жетімді. Бұған сіздің де, біздің де көзіміз жетті. Астана әлемдегі ақылды елу қаланың қатарында. Бұл рейтингті жасағандар қызмет түрлерінің қол жетімділігінен баса назар аударыпты. Соның ішінде қоғамдық көлік қозғалысына да көңіл бөлінсе керек. Ал бұл ретте Астананың алда болары анық. Бұлай сенімді сөйлеуіме жолаушылар автобусының 24 сағат бойына тоқтаусыз жүруі себеп. Жергілікті әкімдіктің әлеуметке жасаған жеңілдігі жайлы тілшіміз жалғастырады. Астана кеші көңілді. Басқаланың адам көп жиналатын жерлерінде күнде спорттық жарыстар, түрлі концерттер ұйымдастырылуда. Бұқараға мерекелік бағдарлама әзірлеген жергілікті әкімдік түнгі уақыттағы қозғалысты да қол жетімді еткен. Нөмірі 200-ші автобус теміржол вокзалы мен халықаралық әуежай арасында қатынайды. Біржан Сал, Жеңіс, Кенесары, Республика, Қабанбай Батыр, Сарайшық, Тұран, Достық көшелер арқылы пригородный ауданның ортасынан да өтеді. Соңғы нүктесі халықаралық әуежай. Жол жүру ақысы 150 теңге, қозғалыс аралығы 30-35 минут, ал жұмыс уақыты түнгі сағат 11-ден таңғы 6:40-қа дейін. Бүгін менің жолым болды. Түнгі сағат 2-нің шамасында Ресейде тұратын қызым ұшып келеді. Соған осы автобуспен дер кезінде жетіп алатын болдым. Өте ыңғайлы, таза, әрі қоғамдық көлікте адам көп, қауіпсіз. Мен басқа қаладан қонаққа келдім. Маған керек мекен жайдың тұсынан осы автобус өтеді екен. Қуанып қалдым. Бұл жолаушылар үшін үлкен көмек қой. Таксиге қаржымды шығындамадым. Ертең Астанамыздың көрнекті жерлерін аралаймын. Тахирді түнде жүретін жолаушылар жақсы таниды. Үнемі жымиып жүретін жігіт жол сұрағандарға мәдениетті түрде жауап береді. Жылдамдықты шектен тыс асырмайды. Жолда тәртіп бұзбайды. Талаптың күшті екенін есінен шығарған емес. Адамдарда да жақсылық жасап отырмыз. Түнде мысалы таксимен қымбат болып кетеді. Адамдар бір 80-70 адам за всю ночь возим. Бұл бағыт жолаушылар тарапынан үлкен сұраныста. Бір түнде орта есеппен 300-ден 500-ге дейін жолаушылар тасымалдайтын көрінеді. Экспо 2017 көрмесі басталғалы адам саны еселенген. Елордалықтар үшін қуанышты хабар. Жақында шаһар ортасында тағы бір түнгі қоғамдық көлік бағытқа шығуы мүмкін. Мамандар оның тиімділігімен қатар қажеттілігін сараптап жатыр. Жұмысын темір жол вокзалынан бастайтын автобус тәулігіне 24 сағат жұмыс істейтін. Әуежайға дейін барады. Экспо 2017 қалашығының тұсынан өтеді. Яғни көрмеден кеш шыққан халық баратын жеріне еш қиындықсыз жетеді. Күн сайын астаналықтардың 33% қоғамдық көлік қызметіне жүгінеді. Халық саны артқан сайын мүмкіндіктерде көбейе бермек. Биыл қала әкімі қоғамдық көліктің 60% жаңартылады деп мәлімдеді. Жалпы Астана транспорттың әлемдік тәжірибесін енгізу арқылы ТМД елдеріне озық үлгі көрсетіп отыр. Халықаралық Экспо 2017 көрмесінің екпін берген ендігі бір саласы
еріктілер қозғалысы. Маңызды шараға бас-аяғы 5000-нан аса ерікті іріктеп алынған. Қазір соның 3000-ға жуығы еңбек етіп жүр. Жалпы, ерікті деген кім? Бұл қызмет түрі еріккенің ермегі ме? Әлде кәнігі кәсіп пе? Әріптесім Нұршапағат Несіпбаевтан мардымды ақпарат. Он тоже жастағы Мадина Шәріпбекова ең жас еріктінің бірі. Көрмеде қызмет ету үшін Алматы облысы Қапшағай қаласынан келіпті. Міндеті меймандарға жол көрсетіп, жөн сілтеу. Ал мақсаты ағылшын тілін жетілдіріп, одан әрі дамыту. Айтуынша, еріктілік қызметтің өзіне де, өзгеге де септігі тиіп жатыр. Туристер көп келеді, және олар бәрі ағылшын тілдес болады. Сонда олардың айтқандары волонтерларға риза болады, өйткені ағылшын тілінде жауап беріп тілегендерге өйткені. Оларын айту бойынша, халық бізде қатты ағылшын тілін біле бермейді, сол себепті оларға қиын. Астана қаласында осы бір ай бойы немесе үш айға келеді көбінесе қиын тұруға. Риза болып, рахметтерін айтады. Көрмедегі өзге жастардың да ойы осыған ұқсас. Көбінің көздегендері шетелдік меймандармен тілдесу арқылы тіл білімін толықтыру. Бұл мақсатта туристерден бөлек тағы бір топтың көмегі зор көрінеді. Ол өзге мемлекеттерден келген еріктілер. Анжела Италияның Венеция қаласынан келіпті. Жасы 24-те ғана болғанымен әлемнің бірнеше елін аралап үлгеріпті. Экспо көрмесінің Қазақстанда өтетіні белгілі болған соң құжат тапсырған. Ұйымдастырушылармен скайп арқылы тілдесіп, ақыры ерікті ретінде шақырту алыпты. Экспоға келгеніме өте қуаныштымын. Әртүрлі елдерден достар таптым. Қазақстандық жастардың жұмысы қатты ұнады. Менің ойымша осындай шаралар адамның тұлға ретінде қалыптасуына көмектеседі. Көрме аумағын аралап жүргенде еріктілердің тағы бір тобына көзіңіз түседі. Алтын топ деп аталады. Оған негізінен 50-ді еңсерген, 60-ты алқымдап, 70-ті желкелеген қариялар кіреді. Тіпті 80-нің сеңгіріне шыққандар да кездеседі. Астаналық Амангелді атаның жасы 75-те, бірақ жұмысын жастармен жарысып істейді. Күніне 3-4 шақырым жүріп тастаймын дейді қарт ерікті. Қош келдіңіздер. Добро пожаловать. Welcome. Алтайлы Нұрбаева Амангелді атамыздан бар болғаны бір жас кіші. Әжейдің жүресі ширақ, жұмысына берік. Екеуі де көрменің мәдениет орталығында жұмыс істейді. Мен әлемдік дәрежедегі шараға қатысып жатқаныма мақтанамын. Ерікті ретінде қызметімді болашақтың энергиясына қосқан үлесім деп білемін. Менің бұл қызметім балаларымның да, немерелерімнің де көңілінен шығады. Экспо көрмесіне барлығы 4500-ге жуық адам тартылды. Олар 3 ай бойы ауысып қызмет етеді. Ай сайын аймақтардан 800, Астанадан 700, шетелден 100 шақты ерікті меймандарға 15 бағыт бойынша көмектесетін болады. Олар арнайы іріктеуден өткендер. Олардың жасы 18-ден кем болмау керек. Олар ағылшын тілін жақсы білу керек және олардың еріктілік тәжірибесі болу керек. Ерікті еріккенің ермегі емес, себебі мемлекеттің абыройы солардың еңбегімен өлшенеді. Оларға қаржы төленбейді. Есесіне ертең еліміз жайлы жылы сөз айтылып жатса, олар төккен тердің өтеуі сол болмақ. Егер тұрмысыңызға селкеу түсірген, кедергі келтірген, шектен шыққан әлеуметтік мәселелер кездессе, 8-707-403-2424 нөміріне хабарласыңыз. Барамыз, зерттейміз, анығына жетеміз. Сізді мазалаған кез келген мәселе біздің назарда.